Шымкенттік оқушылар түрлі жобалар ойлап табуда ешкімге дес бермей отыр. Жастар арасында робототехника сәнге айналған. Түрлі робот құрастырғыш жеткіншектер комиссияның көңілінен шықты. Сондай-ақ қымыз бен қымыранды әжетке жаратқандар да табылды. Жас ғалымдардың жаңалығы патенттелсе, бие сүтінен балмұздақ жейтін күнде жақын. Додада үздіктердің қатарынан көрінген Аружа мен Әлия бие сүтін балдарға ішкізудің оңай жолын тапқан. Сүттен балмұздақ жасап, иммунитетті көтеруге болатын дәлелдеп берді. Жалпы балмұздақ жобасын жасауға бір жылдай уақыт кетті. Айда балмұздақтың өзін ингредиенттерін жасайтын болсақ, тоңазытқышқа қосқан кезде 3-4 сағат кетеді. Бұл біздің ғылыми жетекшінің ойы болатын. Алайда 2-3 ай бойы барлығымыз бірігіп, үшеміз жұмыс жасап, осы жобаны жүзеге асырдық. Жас өнертапқыштардың жобалары түрлі саланы қамтыған, тіпті агробизнес саласында әлемде жоқ, тың жобалар қорғалған. Инновацияға бағыт бұрған жасөспірімдерді тәрбиелеуді мақсат еткен байқау қатысушылары көпшілікті таң қалдырған. Барлық негізі көрсетіліп отқан жобаларына бизнес жоспарлары бар. Енді қызығушылығы танытқан мынау біз көріп отқандай жазып алып отыр. Біздің алқасылар мына жобам болады екен деп. Мен ойымша бір емес бірнеше жоба іске асырылып отыр. Оның ішінде бір мысал үшін айтып кетейік, біздің мектептің бір жобасы бар. Бұл бие сүтінен алынған жасалынатын балмұздақ идеясы. Бұл өте ұлттық нақышта біздің оқушыларымыз өздері тауып отыр. Яғни биенің сүтімен қазір балмұздақ оңтүстік өте танымал дәмді тамақтарының бірі. Оқушылардың тың идеяларын атамекен кәсіпкерлік палатасы да қолдап отыр. Тіпті инвестор тауып беруге дайын. Конкурстан кейін осы жобаларды енді қарастыруға болады. Инвесторлармен сөйлесіп, кейбір мысалы үшін теплицадағы жылыжай теплицаларға енді автоматизацияны қоюға болады. Енді сразу осындай түрде емес, енді ол сол мамандармен сөйлесіп, мүмкін осы жерде практика өте ме, солармен ақылдасып, бірлесіп істеуге болады деп мен ойлаймын. Сонымен әділ қазылар алқасының шешімі бойынша Ендібаева Аружан мен Елшібай Алияның бие сүтінен балмұздақ жасау жобасы бірінші орынға лайық деп танылды. Ал Ыбырай Алтынсарин атындағы нөмір 65-ші мектеп гимназиясының оқушылары Бақтыбай Ғабиден, Мұсайып Жантөре, Жарбис роботы жобасымен екінші орынды жеңіп алды. Ақылды жылыжай жобасын ұсынған Тұран Елдос жүлделі үшінші орынға лайық деп танылды. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Нұрлан Бексаитов, Нар-Ньюс.